Қолында пульт қорашы жетті, башында ойлар үйірмәсі Әмил Халиковның. Келешегін роботлар түзі білән бейлерге тілі ол. Әдесі түзіген фермада іш барышын бұл дұралғанша автоматлаштырасы келе екен. Керекле іш болады деп ойлайм. Келешекте бүтін ішлер шол робот білән роботтан қолданырға керек болады деп ойлаймын. Әмил кебек робототехника деп янушы егітлер мұнда онау, бізнікілер Мәскәу өлкәсі Ульяновск өсмірлері білән ярыша. Бізге детальларына керек бірден екінші орынға үшірген. Роботларыны программалағаннан соң, алар билімні дұрыс өтесе, өзімні әтилләре кебек кесетем. Хызмәтіні автоматлаштыру кереклігі турында район башлығы да ескерте. Бүгін Соба районында 107 фермер хужалығы бар. 40-тан артық ғайлә шушы бизнесіні ішлетіп жіберген. Көбісіндә ішіне жеңілдете тұрған роботлар да бар. Қиялық бүгілі, қиялықтың тұрмысқа шығару үшін біріншіден мана білушілер, һәм мана іштірушілер керек. Енді мына республикада бұрын бойынша өзі президент шұғылана, енді білгенше Иннополис деген шәһәрлік те барлыққа келеді, бұрын тез арада барлыққа келсін үшін. Техника райондарға да келіп жетті, шол есептен байлар сабасына да. Ауыл хұжалығы, орманшылық, түзіліш үлкілері бұл районда үлішше ясалма интеллект қолында. Ә бүгін бұл майданшықта роботлар білен тағында дұслашу үшін яңа кадрлар ізлейлер. 6 сағат ішінде қатынасушылар бұл темір достарын түрлі бірімдер өтерлік етіп программалаштырырға тиеш. Әлгі кішкене роботлар үйрену һәм ярышлар үшін ғана, зорырақлары сәнәғат ұйымдарында пайдаланыла инде. Әгер бұл ярышлар оңышлы өтсе, оларны тағын да зорырақ етіп өздіру мүмкіндігі бар. Қатынасушылар санында компетенциялар түрінде арттыра алабыз. Чемпионат программасы 2 күнлік. Нәқ шушында зор сәнәғат ұйымдары үшін алыштырғысыз қызметкерлер формалашыр деп ышана ұйыштырушылар. Соба районынан Илгишә Күріп, Рәмзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Күтілмеген қунақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келіп жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынлы рус сайтында қорап болады.